Хабарымыз жалғастырамыз. Ирина Кешжарық. Қайырлы кеш. Ирина, соңғы кездері мектеп оқушы өз-өзіне қол жұмсады деген қаралы хабарды екі күн бұрын еститін болдық. Бұл жағдайларды кейбірі мектептегі әлімжеттікпен де байланыстырып жатады. Бұл қаншалықты рас? Оның қаншалықты рас өтірігін құқық қорғау органдары анықтап жатыр екен. Біз өз тарапымыздан зерттеу жүргізіп көрдік. Жарасы үлкен, жасы өлім бүгінгі сөздің шыны керекте. Елімізде өз-өзіне қол жұмсайтын оқушылар неге көбейіп кетті? Балалардың өліміне мектептегі әлімжеттік себеп болды ма? Баламнан пұл талап қалады екен. Декабрьде баламнан пұл талап қылды 3000 теңге. Бейбіт күнде жасөспірімдерге жиі жоқтау айтатындай бұл күйімізге кім кінәлі? Бірінші фактор 45% ата-ананың назарының жетіспеушілігінен. Жарасы үлкен, жасы өлім. Жарқыраған жұлдызым сөнді. Қара жер қабырғасы бекімеген қаршадай баламды алып кетті. Жоқтаудың үні ашшы. Немересін, бауыр еті баласын, бауырын жоқтаған қаралы қыршын кеткен ұлдарын ақтық сапарға шығарып салды. Ол үйінің үлкені де, өзінен кейінгі бауырларының қамқоршысы болған. Қатарластары, достарының есінде де Нұрбол қоғамдық жұмыстарға белсене араласқан, үнемі көңілді жүретін күйінде қалыпты. Соңғы рет көрген кезде ол біздің көшеде сабаққа кетіп бара жатқан көрдім. Оны мен сабаққа шақырып едім, ол қаз барам бара бер деген білем. Одан кейін мен сабаққа кетіп қалдым. Бірақ ол күні Нұрбол Туғанбай сабағына бармаған. Қайтыс боларынан бір күн бұрын да мектепте болмапты. Екі күнде де ұстазы баланы үйінен таппаған. Мектепке келіп, сыныбындағы оқушылардан өзінің тарифі бітіп қалуына байланысты сыныбындағы оқушылардың телефонынан звондаған. Анасы телефонға жауап берген жоқ деді. Ал сабаққа келмеген екінші күні Нұрболды базар маңынан көргендер көп. Тіпті оның не үшін қажет болғаны белгісіз, 2 метр жіп сұрағанын да айтқандар бар. Бірақ олар камера алдында сөйлеуге құлықсыз. Әлі біледі ғой, менен несін сұрайсыз? Жерде жіп сұраған, ешкім бермеген. Баған жаққа барғанда секірген. Қанша уақыт жатты баланың денесі? 1,5 сағаттай жатты ау деймін. Міне, мына кадрларға оқушының соңғы сәті түсіп қалған. Тек КамАЗ көлігінің астына қалай түсіп қалғаны көрінбейді. Ал дәл сол сәтте мұндай сұмдық оқиғаның куәсі болған кісілердің пікірі мынадай. Өзі секіріп кетті ма апа? Өзі секіріп кетті. Мына жерде светофор өшіп тұр еді ғой, мына ақырын келе жатыр еді КамАЗ. Бұл куәгер апаймен телефон арқылы тілдестік. Көрімдей баланың қайтыс болған сәтін көріп, өзінің де ауырып қалғанын айтқан зейнеткер сұхбат беруден бас тартты. Бірақ егер бала жүгіріп өтемін десе, үлгеріп ақ кетер еді. Ол көліктің астына жата қалды дейді. Ал Нұрбол оқыған мектепке балалары баратын ата-аналар бұл жағдайға білім ордасындағы әлімжеттік себеп болуы мүмкіндігін айтады. Дедовщина говорят. И в каждом, допустим, в каждой школе есть 10-е классы, которые давят на 9-е классы, 9-е на 8-е и так далее. Нұрболдың қазасынан бір күн бұрын оңтүстік Қазақстан облысында да 11-ші сынып оқушысы өз-өзіне қол салған. Есұлтан Ахметовтың жақындары ұлдарының өліміне мектептегі әлімжеттік себеп болды деп отыр. Баламнан пұл талап қалады екен. Декабрьде баламнан пұл талап қылды 3000 теңге. Әкесіне айттық, әкесі айтты, мейлі сол 3000 теңгені берсең оқисың ба екенсің деді. Оқиды екен ма, папа қайтейін деді. Жақындарының ұлдарының өз өлімімен емес, әлдекімдердің қысымына шыдамай, өзіне қол салғанын айтуына қалтасынан шыққан бір тілім қағаз себеп болған. Онда өзімен бірге оқитын бірнеше жігіттің аты жазылыпты. Ұялы телефонында бағасы арзан телефонға айырбасталған көрінеді. Не мафиясы ма бар екен? Сондайлар ақша апарып бермесең, күндіге Құдайдың күніне сол ақшаны 3000 теңгені сол күні айтқан числасына апармасам 100 теңгеден процент қоса деген. Менің баламдыкі кешегі күні 15 мың теңге болыпты. Алайда мектеп басшылығы білім ордасында балаларды бопсалау, қысым көрсету жоқтығын айтады. Жоқ, онда еш нәрсе. Қазір енді тергеушілер, қазір оқушылардан тергеп жатыр ғой, сұрақ жауап алып жатыр оқушылардан тергеп жатқан.
сұрақ жоба алып жатыр. Араға апта салып, Шымкентте тағы бір оқушы өз-өзіне қол салды. 7-ші сыныпта оқитын Әзімхан Зайдиндиновтың сыныптас достары сол күні сабақтан бірге шыққандарын айтады. Ал таяуда балалар мен жасөспірімдердің психикалық денсаулығын нығайту атты халықаралық конференцияның қатысушылары қазақстандық әрбір үшінші оқушының өз оқитын мектепте қандай да бір қысым көретінін айтады. ЮНИСЕФ, яғни Біріккен Ұлттар Ұйымының балалар қорының мәліметінше, еліміздегі 40 мектептің 402 оқушысына сұрау салу кезінде олардың 33% мектебінен психологиялық қысым көргенін айтқан. Айта кету керек, қазір елімізде жасөспірімдерге тегін психологиялық кеңес беріп, қызмет көрсететін 111 шұғыл байланыс қызметі жұмыс істейді. Өткен жылда біз 114 баланың өмірін сақтадық. Олар енді сондай қиын жағдайға ұшырап бізге звондаған кезде қажетті психолог көмекті бердік. Мәскеу психоанализ институтының түлегі, балалар психологы Мира Ерланқызы баланың өміріне, қауіпсіздігіне мемлекет немесе мектеп емес, ең бірінші ата-анасы жауапты дейді. Ал қазір жұмыс басты ата-ана тамағын тауып берсем болды деген желеумен балаларына қарауды қойды. Салдарынан ғаламтор жағалап кеткен баланың не ойлайтынынан хабарсыз болады дейді. Жасөспірімдік кезеңге өткен кезде, жыныстық дамуы кезінде баланың гормональный фоны өзгереді. Сол кезде балада түрлі психоэмоциональный жағдайлар байқалады. Мектептегі әлім жеттікті іс жүзінде дәлелдеу өте қиын. Өйткені балалар жасөспірім кезеңінде өзіне қысым көрсеткендердің атын атап түсін түстігінен үндемей жүргенді жөн көреді. Оған себеп олар арыз қой деген аттан қашады. Сол себепті атана баласымен ашық диалог орнатуы керек дейді балалар психологы. Және баламен сөйлескен кезде атана өзінің үлкен екендігін білдірмей, жас ерекшелігін ескере отырып, өзін баланың орнына қойып сөйлескені жөн дейді. Сондай-ақ балалардың интернетте отыру уақытын шектеу қажет. Ал ондай шектеу қою үшін ата-ананың өзі алдымен телефонға телміретін әдетімен күресуі керек дейді мамандар. Сондай-ақ ұл-қызыңыздың телефон коды, әлеуметтік желілерге кіретін құпия сөздерінде ата-аналар біліп жүруге міндетті екен. Ал сіз балаңызбен ашық, еркін, соңғы рет қашан сөйлестіңіз? Бүгінгі айтпағым осы.